отандық сарапшылар елбасының Өзбекстанға жасаған мемлекеттік сапарына оң бағасын беріп отыр. Ресми Ташкентпен бұрын-соңды болмаған келісімдерге қол жетті, дейді тарихшы Камал Бұрханов. Мәселен, соңғы бір жылда сауда айналымы 1,5 миллиард ақш долларын құраған. Енді осы көрсеткішті 5 миллиард долларға жеткізу жоспарланып отыр. Бұл да іске асатын жоспар. Ол үшін аймақтар бір-бірімен байланысын арттыруы тиіс. Адамдар емін-еркін қатынай алатын жағдай жасалу керек, дейді Камал Бұрханов. Мысалы, Навай облысы Қызылорда мен оңтүстік Қазақстан, Ташкент пен Сырдария облыстарымен бұрыннан мәдени-гуманитарлық сауда-экономикалық әріптестік орнатқан. Сарапшы су қатынастары жөніндегі жол картасының қабылданғанына да маңызды деп отыр. Сырдария Қырғызстаннан басталса, Өзбекстанға кіреді. Өзбекстаннан шығады, Тәжікстанға барады. Тәжікстан шығып Өзбекстанға келеді. Одан кейін бізге келеді. Сондықтан ол проблем су бір, өзен бір. Біреуіне көп керек, біреуіне аз керек, сосын керек те үлкен шешім қабылданды жерде. Осы мәселені біз біргелесіп ортақ болып шешейік. Транзит ортақ болып шешейік. Адамдың қарым-қатынасы нығайту үшін ортақ жүрде шешейік оның бәрін. Деп халыққа да мемлекеттерімізге де экономикамыздың дамуына да үлкен әсерін қалдырады деп ойлаймын.